Атырауда неке сарайы мен көрме залының құрылысы аяқталуға жақын. Атап айту керек, бұл нысандар осы айдың аяғында өтуі тиіс Қазақстан мен Ресейдің шекаралас аймақтарындағы форум аясында салынып жатқан жергілікті жұртшылық үшін аса қажет нысандар. Биыл Атырау облысы үшін тек республикалық бюджеттен 3 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Оған тозығы жеткен жолдар жөнделіп, ондағы маңызды нысандар құрылысы жүргізілді. Мәселен, жалпы көлемі 5000 шаршы метрді құрайтын мына көп функционалды неке сарайы болашақта мәдени мекемелердің басын қосатын ірі кешенге айналдырылмақ. Сондай-ақ осы рухани нысан маңында аумағы 3000 шаршы метрлік көрме залы салынып жатыр. Мұның барлығы күні ертең жергілікті халықтың игілігіне қызмет ететіндігі айқын. Атырауда алғаш рет әлемдік сапа талаптарына толық жауап беретін көрме павильоны бой көтерді. Ғимарат құрылысына жоғары технологиялы полимерлі едендер, салқындату, жылыту қондырғылары орнатылып жатыр. Ауыр жүк көліктері ішкі залдарға кедергісіз кіре алатындықтан көрмеге үлкен көлемдегі экспонаттарды да қоюға болады. Мұнда кез келген халықаралық деңгейдегі көрмелерді ұялмай өткізуге мүмкіндік туып отыр.